Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Кеген ауданда әлеуметтік топтағы 500 отбасына көмек көрсетілді. Оған облыс әкімінің мұрындық болуымен біргеміз жетісу қорынан 10 миллион теңге қаржы бөлінген. Біз біргеміз акциясы аясында қолға алынған бұл азық-түлік қоржындары кімдерге үлестірілді? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Кегендегі мәдениет үйінің кіреберіс үлкен залына жұрттың көңілін көтеретін өнерпаздар емес, жүктің ауырын көтеретін еріктілер қайшалысып жүр. Мұнда әртістердің асай мүсей емес, мұқтаж жандарға қажетті азық-түлік түрлері жиналыпты. Яғни 25 тонна ұн, 2,5 тоннадан күріш пен қанат, 2 тонна сұйық май мен 500 қорап бермешел сияқты жалпы көлемі 40 тоннаны құрайтын маңызды азық-түліктер тау болып үйіліп тұр. Бұл көмек аудандағы жалғызбасты қарттар, көп балалы аналар, сондай-ақ аз қамтылған немесе табысы жоқ отбасылар сияқты 6 санаттағы азаматтарға үлестіріледі. Солардың бірі Жазира Мусаева, көп балалы ана. Мен өзім Кеген ауылының тұрғынымын, 4 баланың анасымын. Көп балалы отбасына жатамыз. Қиын кезеңде бізге осындай көмек беріп жатқан облыс әкімдігіне, Нұр Отан партиясына, аудан әкімдігіне көп-көп алғысымыз шексіз. Кегенге жеткен 10 миллион теңге қаржы облыс қоржынынан қарастырылып, біз біргеміз жетісу қорынан бөлінген. Сөйтіп осы азық-түлік қоры сатып алынған. Мұнда әр ауылдың әкімдері жүк көліктерін сайлап, тізім бойынша тиесілі үлестерін тиеп әбігер. Өңірдегі 12 ауылдық округте тұратын, санаты әлеуметтік топты құратын 500 отбасына теңдей бөлістіріп бермек ниетте. Әр отбасыға 20 мың теңге көлемінде азық-түлік қаралған, яғни оның ішіне 5 килограмм қант, 5 килограмм вермишель, 5 килограмм күріш, сонымен бір қап ұн және антисептикалық құралдар кіреді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, білек біріксе алынбайтын қамал жоқ. Бар қиындықты бірге жеңеміз дейді бұл игілікті іске көңілі тоғайған ауыл ақсақалдары. Ауғанды түзеп сынғанды бүтіндеп жетпегенді жеткізетін, жүректерге мейірімнің дәнін сепкізетін, сауапты іске ұйытқы болған егейерлер аман болсын дейді. Барлығын көтерген біздің ұлы халқымыз бұндай нәубетті де біз жеңіп келетінімізге біз сенеміз. Осыған біздің елімізді жұртымызды ойлап, біздің облыстың әкімі Амандық Ғабасұлы Баталып мырза жарғақ құлағы жастыққа тимей міне қай жерге бармасын елмен бірге екенін көрсетіп, көмегін қол ұшын беріп, қарапайым халыққа Жарыл Жақыбайлардың әр семьясына қол ұшын беріп жатыр. Оны біз күнде телевизордан көріп жатырмыз. Міне сондай күн бүгін бізде де келіп жатыр. Кеген ауданының халқынан, Кеген ауданының ақсақалдарының атынан Амандық Ғабасұлына шын жүрегімізден алғысымызды айтамыз. Бұл ретке облыс әкімінің арнайы қолдауымен Кегенге келген гуманитарлық көмекті аудан орталығында 160 отбасы көрді. Енді қалған 11 ауылдық округтағы 340 отбасыға берілуге тиісті көмекті алу үшін жергілікті әкімдіктер міне мынандай жүк көліктерін алып келіп, азық-түлікті тиеді. Енді қас қарайғанша тұрғындарға толықтай үлестіріп бермек. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, жетісу арнасы. Шартарапқа шолу жасақ, бүгінде әлемде 6 миллион 500 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 383 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллионнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Конгода ебола індеті қайта өршіді. Мамандардың айтуынша науқастар елдің солтүстік батысында тіркелген. Вирус анықталған 6 науқастың 4-еуі көз жұмған. Қазір бұл елде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өкілдері арнайы дертті тоқтату шараларын жүргізіп жатыр. Үндістандағы Ассам, Кашар, Каримганш және Хайлаканди аудандарында тағы да лай көшкіні жүрді. Салдарынан 20 адам көз жұмды. Олардың жетеуі бір отбасы мүшелері, тағы 10 адам жарақат алған. Табиғи оқиғаға толассыз жаңбыр себеп болған. Полицейлер марқұмдар мәйітін лайдың астынан алып шықты.
Италия президентінің резиденциясында коронавирус құрбандарын еске алуға арналған концерт өтті. 15-ке жуық өнерпаз бірнеше композиция орындады. Еске алу кешінде арақашықтық пен санитарлық талаптар сақталды. Айта кетейік, елде вирустың таралуы іс жүзінде карантин жойылғаннан кейінде күшейіп тұр. Жалпы 33530 адам қайтыс болған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Биыл Текелі қаласындағы балалар мен жасөспірімдер туристік және өлкетану орталығының құрылғанына 5 жыл. Бұл мекемеде 570 бала өзара 38 топқа бөлініп, туристік көпсайыстың 11 түрімен айналысады. Олар карантин ережесін сақтай отырып, кеңейтілген оқу-жаттығу жиынын өткізе бастады. Саябек Құмардың туристік көпсайыспен айналысқанына 9 жыл. Жасы 18-де, Қазақстан ұлттық құрама командасының мүшесі. Ол арқан бойы жоғары жылда мөрмелеп, кедергілерді оңай еңсеретін спортшылардың бірі. Басты мақсаты республикалық біріншілікте жекелей сында топ жарып әлем чемпионы атану. Маған ұнайтын негізі арқамен өрмелеп шығу және шынайы жартасқа өрмелеп шығу. Ол екеуі мен негізі менің арманым болған. Бірақ сол арманыма мен жеткім келеді, мен оны орындауым тиіспін. Және осы туризмда көп деген жарыстар, походтар деген сияқты, саяхаттар деген сияқты. Осы спорт түрінде мен жаяу жүру жарысына, велосипед теуіп жарысына, одан кейін тауға өрмелеу жарысына қатыстым. Текелілік көпсайысшылар облыс құрамасының дені жасақтайды. Командалық есепте 2 рет Қазақстан чемпионы атанып, ел кубогын иеленді. 13 бала спорт шеберіне үміткер. Соңғы 5 жылда үздік үштіктен түсіп көрген жоқ. Қазір жастар мен жасөспірімдер және ерлер құрама командасы шілдеде Павлодарда өтетін Қазақстан біріншілігінің екінші кезеңіне дайындалып жатыр. Бұл жолы да текелілік атлеттер алдыңғы қатардан көрінуді жоспарлап отыр. Айта кетейік, республикалық жарыстың бірінші турында жерлестеріміз бірінші орыннан көрінген еді. Это теория только, а практика все равно нужна. Балалардың далада жаттығып жатқанына бір аптадай уақыт болды. Бұған дейін 2-3 ай үйде жалпы дене дайындығын өткізген еді. Қазір жастардың спорттық бабы 50%-ға жетті деп айталамын. Ал спортшылардан қауіпсіздік ережелерін сақтауды қатаң түрде талап етеміз. Туристік көпсайыс адам денесін шынықтырып қана қоймай, мінез құлқының дұрыс қалыптасуына септігін тигізеді. Бұл мамандар пікірі. Сондықтан да болар, осы спортпен шыңдалып шыққан өрен жоғары оқу орындарына кедергісіз алынады. Төтенше жағдай қызметіне де жылдам жұмысқа тұрады, дейді нұсқаушылар. Бұл Қазақстан бойынша 36 орталық бар. Біздің орталығымыз сияқты, біздің орталығымыз бірінші үштікте тұрмыз. Біздің бала оқушыларымыз ұлттық құрама тізімінде де бар. Егерде шет мемлекет сондай бір жарыстар ұйымдастырып, біздің республикалық федерациямыз жаңа сборлар жиынтықты жасап, соның ішінде таңдау мүмкін біздің оқушыларымыз. Өйткені біздің оқушыларымыз былтырғы жылы 4 оқушымыз спорт шеберін нормативін орындаған болған, бірақ та жас ерекшелігіне байланысты оларға әлі берілмейді, 18-ге толмаған балалар. Қазір жас спортшылар орманды алқапта дайындығын шыңдап жатыр. Келер аптада шынайы жартасқа шығып, тәжірибесін арттыруды көздеп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен қорытынды жаңалықтарда жүздесеміз.